Марокко, Ирландия, Гватемала, Монголия және Тунис елінің төрешілері азылық етеді. Шаршаланға қазақ боксшы шығады, бірақ Өзбекстанның намысын қорғайтын. Бүгін осында екі боксшы бар. Қазақ боксшысы біреуі Өзбекстанның, екіншісі Қытай құрамасының намысын қорғайды. Оның қарсыласы әлем чемпионатының қола жүлдегері Аванес Бачков 30 жаста өте тәжірибелі боксшы. Қазір шаршаланға шығады. Халоков жанкүйерлеріне алғыс айтып жүр. Хумо аренаға жиналған. Fighting out of the red corner, Dignaik, Yevbaronaik, Vukchunek, Hayastanit, Havanes Bachkov. Havanes Bachkov, Арменияның Гюмри қаласында дүниеге келген, сол жақта тұрады. Кәсіпқой бокста да Havanes Bachkov жекпе-жектер өткізіп үлгерген. Олимпиаданың қола жүлдегері Токиода өткен 63 келі салмақта. Әлем чемпионатының үш дүркін қола жүлдегері Аванес Бачков. Және дәл қазір осы Аванес Бачков туралы ақпарат іздесеңіздер, Ташкентте өткен өтіп жатқан әлем чемпионатының алтын жүлдегері ретінде көрсетіліп қойған. Европа чемпионатының екі дүркін жеңімпазы. Оның қарсыласы Ташкент қаласының тумасы Руслан Абдуллаев. Қадірменді жанкүйер, Аманда өткен Азия чемпионатының жеңімпазы. 2021 жылғы Өзбекстан чемпионатының жеңімпазы. Руслан туралы осыған дейінгі эфирлерде айттық, егер көрген болсаңыздар, Қазақстан жеріне де келген, Махмуд Сабырханның бапкеріне келген, бірақ содан кейін пандемия бастады. Қазақстан жерінде Қазақстанның жастар чемпионатына қатысып, Сабырхан Аққалықовтан жеңілген еді. Содан кейін қиын қыстау заман болып кетмейді. Өрі Руслан Абдуллаев біздің бапкерлердің назарынан тыс қалды. Кейін оны Толқын Қылычев қайтадан Өзбекстан құрамасына шақырды. Әбден іріктеді. Сөйтіп міне әлем чемпионатында атойлап жүріп өнер көрсетіп жатыр. Абдуллаев алдымен бұл әлем чемпионатының бірінші айналымында Орьер Ибаричені жеңді. 5-0 есебімен Ибаричені нокаутпен жеңді. Ричардо Коллинді 2 мәрте нокдаунға жіберді. Лунес Хамрауиге қарсы кездесуде 4-1 есебімен үстем түсті. Кина Палитан, Босния және Герцеговина елінің өкілі. Аванес Бачков, Алексей Сендриктен үстем түсті. Одан кейін қаңлы Білге Қаған, Түркия елінің боксшысын жеңді. Жозе Виафаран жартылай финалда жеңіп, осы жартылай финалға шықты. Жекпе-жек басталды. Бачков басын бұғып алып, стилі осындай. Аванестің артқа қарай қайтпайды. Басын төмен бұғып алып, тек қана алға жұмыс істейді. Абдуллаев қарсыласының бүйірінен жұмыс істеген еді. Орды-орды жаңға қарай шығып кетті. Бачковтың бір соққысын әлін қалмау керек. Аванестің соққысы кәдімгідей қойылған. Бүйірінен ол да соққы жасаған еді. Жақын қашықтықта Абдуллаев сосын қарсыластың дегеніне көніп кетсе де қиын болайын деп тұр. Осыған дейін көрдіңіздер, алыстан дистанция ұстап Абдуллаев таза сауатты жұдырықтасады. Физикалық функционалды дайындығына ешқандай күмән жоқ. Аперкот жақын тұстанда қазір қарсыластың шама шарқын көріп жатыр. Соққылардың саны бойынша әрине Абдуллаев алда тұр. Ішке басқа бүйірге ахме сол қолымен іліп алды қарсыластың.
бірақ қорғанысын көбінесе Варнес Бачковтың бұза алмай жүр, е? Аслан Абдуллаев. Бұл жерде үрешілерге де салмақ түседі. Жасалып жатқан соққылардың ішінде кім дәлірек болды, кім қатты болды, содан қарайды. Абдуллаев та соққы өткізді. Шынтақпен Нұрман ит үреші. Өзбекстанның қазақтары қазір Абдуллаевты қолдауға келген секілді. Тағы да жақын қашықтық қарсыластың стилімен Руслан Абдуллаев жұдырықтасып жатыр, жекпе-жекті өткізуде. Алма кезек соққыларды жасайды. Міне қазір Бачковтың бір соққысы тура тұмсықтан тиді. Тағы да перкот және бірінші раунд аяқталды. Бірінші раундтың нәтижесін көрейік. Кәсіпқой бокста 5 кездесу өткізіп, Аванес Бачков 5-еуінде де жеңіске жеткен, барлығын нокаутпен аяқтаған. Юмридің гүрзі жұдырықты жігіті бұл Аванес Бачков. Шыраунд Абдуллаев, не онда 9 барлық төрешілердің пайымы шешімі бойынша бірінші раундты өзінің пайдасын аяқтады. Бачков 4-ші мәрте әлем чемпионатының қола жүлдесін иеленуі мүмкін. Көрдіңіздер, Ташкенттің қазақтары қазір аяқты тік тұрып Руслан Абдуллаевты қолдап жатыр. Бачков агрессияға қазір көшеді. Абдуллаев үшін әрине бұл жақсы. Русланның қимыл қозғалысы, қарсыласты көруі жаман емес. Шынтағымен итеріп жіберіп жатыр, бірақ ұрат қарсылас қатты жақындаса, Абдуллаев шынтақты қойып қалады. Ішке-ішке құлаштай ұрғаны да Руслан Абдуллаев дәл тиді. Шидеден соққы жасамады төреші. Тағы да құлаштай ұрған және нокдаун. Абдуллаев қазір қарсыласын құлатты. Құлақ шекеден тидау. Аванес Бачков үшін күтпеген жағдай. Әдетте негізі ол қарсыластарды нокдаунға түсіріп жататын. Бұл жолы Грузияның боксшысы өзі қарсыластың соққысын жіберіп алды. Апперкот. Бүйірден. Енді басын бұғып алып, стилі де осындай деген айттық қой. Матадор ретінде Абдуллаев қазір шаршалаңда жұмыс істеп жүр. Ал Бачков бұқа секілді. Оған қарай келе береді, келе береді. Нокдаун тәп-тәуір үстемдікті тағы да арттырды Абдуллаевтың. Бүйірден ұрған еді, тимей қалды. Баспен сүзіп кіруге болмайды. Тағы да ортаға шықтық. Абдуллаев. Оңды солды жоқ дейді батырға. Орта қашықтық болса, орта қашықтық. Дистанциядан болса, дистанциядан. Алыстан болса, алыстан деп бір.
соның өзінде мықты я қара күші қараңыздар функционалды дайындығы тамаша. Атылған еді Ваванес Бачков. Соққысы тимеді. Екінші раундта осылай өз мәресіне жетті. Раунд барысында нокдаунға жіберілген сәт. Бачковта қазір алға ұмтылып, артыласты құлатудан басқа амал жоқ. Әйтпесе, екі раундтың қорытындысы бойынша анық жеңіліп тұр. Тағы да көрдіңіздер, ә дегеннен ақ. Аванес алға ұмтылды. Екі раундтың нәтижесін біледі Руслан Абдуллаев, сондықтан да қарсыластан қашып жарақат алып қалмаудың әрекетін істеп жүр. Баштай ұрған бүйірде шақсы тиіп жатыр. Жарым минут уақыт бар. Русланның әдем жеңісі самай тұстан соққы жасады да тағы да жанға қарай шығып кетті. Ал Аванес Бачков болса екпінде барып әрең тұрды. Тапсырма сол еді. Үшінші раундтағы Абдуллаевқа берілген ол дүрешілердің айтқан ақылын жақсы, бапкерлердің айтқан ақылын жақсы орындап жатыр. Тағы да құлақ шекеден Руслан Абдуллаевтың ұрғаны тиді. Аванестің жоспарын Абдуллаев жоққа шығарды бұл жекпе-жек барысында. Өз гейм планымен, өзінің жоспарымен жақсы ойнап шығарды. Екінші раундтағы нокдаун айтарлықтай басымдықты арттырып жіберді. Оқ, бірақ Аванес жаңа сол қолмен дәл тигізген еді. Соңына дейін мұқият болу керек. Әйтпесе әлем чемпионатының финалының өзінде біз көргеміз. Жеңіп тұрған боксшы нокдаунға құлап алтыннан айырылған сәтті. Жекпе-жек аяқталды. Сәкен Полатов бұл қадірмен жанкер. Оң жағында тұрған. Өзбекстан бокс федерациясының қателеспесем вице-президенті қазақ азаматы
Руслан Абдуллаевтың жекпе-жегі аяқталғаннан кейін уф деп бір жүкті мойнынан түсіргендей болды. Әзірше 6 финалист бар. 7-шісі көп күттірмейтін шығар. Шын мықтыға тұсау жоқ. Абдуллаев шаршаманды соны дәлелдеді. Армения құрамасының бапкерлері де азыр келісіп тұрғандай. Бір ауыздан төрешілердің ешқандай күмән келтірмей. Не қазақтың жігіті әлемнің чемпионатының финалына шықты, бірақ тағдайды Өзбекстан құрамасы атынан. 7-ші финалист болу Өзбекстан құрамасы атынан. Қазір құлақтық сынға жолдама алған. Жарайсың Абдуллаев, жарайсың Руслан дейміз. Әне алдағы кездесуде бұл боксшының қарсыласын анықтаймыз. Бахадыр Усманов Чинзоринг Батар Суққа қарсы кездесу өткізеді. Ең жаңағы жекпе-жектің ең айшықты, ең қызықты сәттері сіздердің назарларыңызда. Жалындап тұрған жас Абдуллаев, адуынды тәжірибелі сықаққан деген Бачковтың екі аяғын бір етікке салып тұрып жеңді. Сәкен Полатов деген осы азаматты.